Еліміздің медицина саласына үздік тәжірибе орталығының жобасы енгізілуде. Биыл біздің өңірде де екі орталық ашу жоспарлануда. Олардың бірі Бөрлі аудандық ауруханасында, екіншісі нөмірі 5-ші қалалық емханада орналасатын болады. Бүгінде мамандар арнайы оқудан өтіп, жүйені енгізу жұмыстары жүргізілуде. Мақсат халықтың өмір сүру деңгейін арттыру, жедел медициналық көмек көрсету. Дайындық жұмыстары қалай жүруде? Келесі сюжеттен көріңіздер. Үздік тәжірибе орталықтарының негізгі қағидасы бойынша емделушілер өз-өздеріне көмек көрсетеді. Яғни дәрігерлер туындаған мәселелерді халықпен бірге талқылап шешетін болады. Емхана әртүрлі жастағы тұрғындарды тексерістен өткізеді. Соның ішінде орта жастағы жандарға көп мән берілген. Өйткені 50-ден асқан емделушілерге Альцгеймер ауруын болдырмау үшін арнайы сынақтар әзірленген. Сегодняшний день эти тесты сделали. Біз қазірдің өзінде осы сынақтарды жасадық, нәтижесін шығарып осы жұмысты бастадық. 50 жастан асқан жандарды осы кабинетке жібереміз. Тесттен 26-дан төмен ұпай жинаса, онда ауру қаупі бар дегенді білдіреді. Бұл науқасқа амбулаториялық дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету бойынша препараттар бөлінеді. Дәріні уақытылы ішсе, онда болашақта бұл аурудың алдын алады. Ақпан айынан бастап емханада болашақ жастар денсаулығы орталығы ашылды. Ол 10 мен 29 жас аралығындағы тұрғындарға арналған. Мұнда терапевт, педиатр, акушер-гинеколог, психолог және салауатты өмір салты дәрігері жұмыс істейді. Мамандарға қаралып қана қоймай, анонимді алдын ала жазылусыз тегін кеңес алуға болады. По самообращению мы примем. У нас вы можете Тұрғындарды 108-ші кабинетте қабылдаймыз. Ол В корпусының бірінші қабатында алдын ала жазылусыз, тіркелусіз кез келген адам мамандардың көмегіне жүгіне алады. Мұнда өз мәселесін ешкімге айта алмайтын жастар көп келеді. Оған психолог көмек көрсетеді. Бүгінге дейін орталықта 2000-нан аса кеңес берілген. Мамандардың айтуынша, үздік тәжірибе орталығы арқылы балаларды үйде емдеудің әмбебап моделі пайда болады. Чтоб поликлиники очередность не создавать, будут помогать. Емханада кезек жасамау үшін біздің мейірбекелер тұрғындардың үйлеріне барып тексеріс жасайды, салмақ өлшейді. Бұл өз кезегінде дәрігердің ауруға шалдыққан науқастарды қабылдауына мүмкіндік жасайды. Ол дәрігерге отбасына қандай проблемалар бар екенін айтады. Біз бұл мәселелерді шешуге тырысамыз, қажет болса әкімдік деңгейіне де шығамыз. Жоба қазір біртіндеп іске асуда, жыл соңына дейін толық енгізіледі. Алдағы уақытта емханада озық тәжірибелерді енгізудің табысты нәтижелерін көрсету жоспарланған. Ажар Гүлалиева, Талғат Мұратбаев, Әлихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.